Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Дарын Сағитов, сурдо аудармашы Жандос Әділов. Алдымен бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталайық. Ауыр дертке ұшыраған семейлік жеткіншектің жағдайына билік назар аударды. Қала басшысы көмек қолын созуға дайын. Әдемі есім қойғыңыз келеме, мамандар нәрестелердің жеке куәліктерінде ата тектерінің қазақ тілінде жазылуын насихаттап түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Көлік апатынан жүргізуші мерт болды. Түн ішінде көпір үстінде болған қайғылы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Семей қаласының әкімі Ділназ Әбуғалиға көмектесуді өз қолына алды. Қаңтардың ортасында біздің арна мен ұлттық арна эфирінде 12 жастағы қыздың жағдайы туралы материал берілген болатын. Жасөспірім сирек кездесетін синсинамид синдромы дертіне шалдыққан. Ділназға қажет жалғыз ғана иларис дәрісі Қазақстанға әкелінбейді, себебі тегін дәрілер тізіміне енгізілмеген. Бүгін қала әкімі журналистермен кездесу барысында қажетті дәріні алдыру үшін барлық шаралардың қолға алынғандығын жеткізді. Ділназ бір жасқа толғанда тізе буындарында ісік пайда болады. Жергілікті дәрігерлер баланың ауруын дөп баса алмайды. Тек астаналық мамандарға қаралғаннан кейін Ділназға аутоиммундық ауру синсинамид синдромы деген диагноз қойылады. Әлемде 200-ге тарта адам осы дертке шалдыққан. Күн санап жағдайы нашарлап бара жатқан Ділназға иларит дәрісі ғана көмектеседі. С 2011 года врачи рекомендовали нам препарат. 2011 жылдан бастап дәрігерлер бізге канакинубаб иларис дәрісін ұсынды. Содан бері ол дәрінің Қазақстанға келуіне қол жеткізе алмай қойдық. Баламыз ол дәрімен емделер еді. Журналистермен кездесу барысында қала әкімі аталған шаңырақта болғанын айтты. Қазір иларис дәрісін алдыру бойынша алғашқы қадамдар жасалып жатыр. Мы сегодня сделали, я за своей подписью сделал ряд. Қазір бұл препаратты Қазақстан ұлттық дәрі-дәрмек тізіміне енгізу жөнінде сауал жолдап отырмыз. Облыстық денсаулық сақтау басқармасында тарттық. Тізімде болмағаннан кейін мемлекеттік қолдау да болмайды. Қажетті құжаттарды жөнелттік. Бизнес өкілдері мен мекемелерді тарту ойымызда бар. Хатта жаздық. Қаламызға келген елшілерден көмек сұрадық. Қолдау болатын секілді. Ділназға сирек дәрінің 7 ампуласы қажет. Оның біреуінің құны 3 200 000 теңге. Әкімнің айтуынша қазір бір ампулаға қаржы жиналған. Қосымша ақша жинау үшін түрлі акциялар ұйымдастыру ойда бар. Отбасының тұрмыс жағдайын анықтау бойынша шаралар жүргізілген. Қыздың ата-анасы жұмыс істемейді. Дегенмен оларды еңбекке тарту оң шешімін тапқан. 1 марта они выйдут на работу. 1 наурызда олар жұмысқа шығады. Анасы әлеуметтік қызметкер ретінде өз балаларын қарайтын болады. 42 000 теңге еңбекақы тағайындалды. Зейнетақы қорына жарна аударылады. Бұған дейін ешқандай ақша аударылмаған. Жолдасын аула клубына жұмысқа орналастырамыз. Ол жаттықтырушының көмекшісі болады. Арнайы білімі бар екен. Бұл да отбасылық бюджетке қолдау болады. Ермак Бидахметұлы шаңырақтың үлкен ұлында жұмысқа орналастыруға уәде берді. Ол қазір қаладағы колледждердің бірінде оқиды. Алдымен жастар тәжірибесі арқылы қолдау көрсетілсе, уақыт өте тұрақты жұмыспен қамтылады. Айта кетерлігі, отбасы қазір баспана жалдап тұрады. Ауыр дертке шалдыққан баланы күту үшін мұнда жағдай жоқ. Қала басшысының айтуынша, мәселені де бір жақты ету үшін әкімшілік барлық мүмкіндікті қарастыруда. Дарын Сағитов, Сәуле Байғалиева, Ернұр Қалилов, Семей телеарнасы. Өткен түнде аспалы көпірде көлік апаты болды. Қаржаубайұлы көшесімен келе жатқан Volkswagen Passat автокөлігі ара қашықтықты сақтамағандықтан жүк көлігімен соқтығысқан. Салдарынан жеңіл көлік жол шетіндегі қоршауға соғылған. 25 жастағы көлік жүргізушісі қатты жарақаттың салдарынан ауруханаға апара жатқан жолда жедел жәрдем көлігінің ішінде қайтыс болған. Сондай-ақ жеңіл көлікте болған 1997 және 1998 жылы туған екі жолаушы ауруханаға жеткізілген. Қазір аталған оқиға бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345 бабының 3 тармағы, яғни көлік құралын қолдану кезінде жол көлік ережесін бұзу бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Өзге де жаңалықтар. Қалалық әкімшілікте 70 жасқа толуына орай мемлекет және қоғам қайраткері Нина Рыбалолеваға құрмет көрсетілді. Шараға қала әкімі Ермак Сәлімов, мәслихат хатшысы Бейсенбек Ақжалов пен салалық бөлім басшылары, қоғамдық ұйым өкілдері мен бұрынғы әріптестері қатысты. Шаһар басшысы мерейтой иесін құттықтап, жылы лебізін білдірді. Өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан сүбелі үлесіне тоқталып, құрмет грамотасымен марапаттады. Нина Рыбалолева Бородулиха ауданының тумасы. Еңбек жолын қарапайым мұғалімдіктен бастаған ол әр жылдары партия ұйымдарында еңбек етті. Аймақтағы әлеуметтік қорғау департаментін басқарды. 1995-97 жылдары Семей қаласы әкімшілігінің басшысы, одан кейін әкімі болды.
әкім аппаратының инспекторы ретінде жүктелген міндеттерді абыроймен орындады. Нина Васильевна өмірінің 45 жылын мемлекетті қызметке арнады. Салтанатты шарада жиналғандар мерейтой иесін құттықтап, сый-сияпат көрсетті. Я хочу склонить голову перед вами. Менің еңбек жолымда сіздер әрқашан қасымда болдыңыздар. Қиын кезеңдерді қандай да бір игі бастамалар болғанда әрқашан қолдау көрсеттіңіздер. Сіздердің алдарыңызда басымды игім келеді. Ұмытпай көңіл бөліп жатқан Ермак Бидахметұлына алғысымды білдіремін. Мен қаланың тыныс-тіршілігін бақылап отырамын. Жетістіктер болса қуанышпен қабылдаймын. Семей бұрынғыдай емес, көркейіп, гүлденіп келеді. Сол үшін қуаныштымын. Өңіріміздің 14 тұрғынына алтын және күміс алқа берілді. Дәстүрлі марапаттау рәсімі қалалық әкімшілікте өтті. Көп балалы аналарға мемлекеттік наградаларды қала әкімінің орынбасары Надежда Шарова мен жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің жетекшісі Азамат Құрманғалиев табыс етті. Марапатталғандардың арасында аға буын өкілдерімен қатар жастар да бар. Олардың көпшілігі жұмыс істеп бала тәрбиесімен де айналысуда. Бүгінде Семей өңірінде 718 алтын алқа және 1159 күміс алқа иегерлері тұрады. Сондай-ақ 262 адам батыр ана мәртебесіне ие. Бұған қоса 314 әйел бірінші және екінші дәрежелі ана даңқы ордендерінің иегері. 7 бала өсірдік тәрбиелеп. Қазір бәрі де жұмысты, бәрі де семьялы. Үкімет алтын алқа беріп отыр, көп рахмет айтам. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Халыққа тыныштық береке бірлік берсін. Жастар аман болсын. Жастарға не айтасыз? Жастарға енді бақыт тілейм. Міне бізден кейінгі жас аналарға балалары жақсы азамат болып, өздеріне денсаулық, бақыт тілеймін. Біз бүгінгі таңда осы ағымдағы жылдың бірінші қаңтарынан бастап, жаңа форматтағы әлеуметтік жәрдемақыны бастап кеттік. Себебі егер бұрын осындай көп балалы аналар немесе аз қамтылған отбасылар осындай жәрдемақы алу үшін жаңағы арнайы әлеуметтік жәрдемақыға жеке құжат өткізетін, сондай 18 жасқа дейінгі бала күтімімен отырған ата-аналар жеке құжат өткізетін, қазір бұл құжаттардың барлығы біріздендіріп, бір құжатпен рәсімделетін болады. Семейде бірінші ақпаннан есімің мен тегің сенің ұлттық келбетің атты айлық өтуде. Шара аясында мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің өкілдері перинаталық орталықта болды. Олар азаматтардың қала актілерін тіркеу бөлімінің мамандары мен нәрестелердің ата тектерін жеке куәліктерде қазақ тілінде жазылуын насихаттап түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Айлық елбасының 1996 жылы жарияланған ұлты қазақ азаматтардың тегі мен әкесінің атын жазуға байланысты мәселелерді шешу тәртібі туралы жарлық аясында қолға алынып отыр. Қазіргі таңда жас отбасылардың кейбірі нәрестелеріне заманауи есімдер қойып жатса, көпшілігі ұлы әрі беделді тұлғалардың, батырлар мен ақындардың тіпті ежелгі есімдерді де қояды. Тілге орамды әдемі ат қою қоғамда белең алып келеді деді ұйымдастырушылар. Дүниеге сәбиім келді, атын есімін Еркемай қойдым. Өйткені екі ұлым бар, өзім қолдайым қазақша есімдер. Ұлты қазақ азаматтардың жаңағы аффикстерсіз, ешқандай ова, ева деген жалғауларсыз ұлттық тегін қазақша жазу. Мемлекеттік тілді қолдайтын, ұлттық рухты көтеретін, болашағы, еліміздің болашағы бүгінгі дүниеге келген сәбилер екендігін осы жас ата-аналарға, отбасыларға түсіндіру. Биыл Ақшын корпорациясына 25 жыл. Сауда орны ширек ғасыр ішінде қарапайым базардан заманауи сауда орталығына дейінгі даму кезеңдерін бастан өткерді. Халық арасында қалыптасқан дәстүрді сақтаған бірлігі бекем ұжым бүгінде болашаққа сеніммен қарап табысты өркендеу үстінде. Қаламыздағы ірі корпорацияның тарихы 1993 жылы Семей базары акционерлік компаниясын құрудан басталады. Сауда құрылымы алдымен уақыт талабына сай жабық базар салуды мақсат етеді. Жоба жас кәсіпкер Марат Құрманбайдың бастамасымен қолға алынады. Ол кездері құрылтайшылар құрамына жеке меншік фирмалармен қатар мемлекеттік органдарда кіретін. Уақыт өте келе акционерлердің басым көпшілігі өз жолдарын іздеп құрамнан шыға бастайды. Ал Марат Құрманбай тәуекелге бел буып, мүдделі адамдармен бірге бастаған істі қолға алады. Құрылтайшыларымыздың көпшілігі ол кезде тарап кетті, өйткені қомақты қаржы салуға жет болатын. Ал ақшаны әсіресе құрылысқа құйудың қандай қиын екенін білесіздер.
Мен бұл ісіме қолымнан келгенше соңына дейін адал болдым. Және бүгін күнге дейін 25 жылда көріп отырғандарыңыздай сіздермен бірге үлкен жетістіктерге жеттік. Алдағы күнге сеніммен қарап, алған бетінен қайтпайтын батылдықты, іскерлік ұстаныммен ұштастыра білген Марат Серікжанұлы алға қойған мақсатқа қол жеткізеді. Істерін жаңа бастаған көптеген кәсіпкерлер көшбасшыларының базарда алып-сату орны ғана емес, сауда мәдениеті қалыптасқан нағыз заманауи орталыққа айналдырамыз деген бастамасын қолдайды. Балаларымыздың бәрін осы ақшын корпорациясының арқасында өсіріп жеткізіп, өзіне білім бердік. Еңбек етіп атырмыз, мұны ауылдан келген ет өнімдерін сатамыз. Бізге келген ет өнімдері өте сапалы, өте жоғары деңгейде. Бүгінде Ақшын корпорациясын Шығыс Қазақстан мен Семей өңірінен тыс өзге де өңірлер жақсы білет. Ал оның президенті Марат Құрманбай тек табысты кәсіпкер ретінде ғана емес, қашанда қарапайым халықтың мүддесін жоғары қоятын қоғам қайраткері, меценат, облыстық мәслихаттың депутаты ретінде кеңінен танымал. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы. Тағдырлары телевизияда тоғысқан жандар. Семейлік Анатолий мен Ольга Федосеевтер жерлікті телестудияның негізін қалап дамуына үлес қосқан. Бірі инженер, екіншісі дыбыс режиссері болып қызмет жасаған. Қазақ телевизиясының 60 жылдығы қарсаңында тілшілеріміз сала ардагерлерінің шаңырағында болып, өткен күндердің естелігімен бөліскен етті. Анатолий Федосеев Ресейдің Рубцовск қаласында туып өскен. 1962 жылы Семейдегі әуесқой телестудияға жұмыс істеуге шақырылады. Араға көп уақыт салмай, 1965 жылы қаламызда кәсіби телестудия ашылады. Анатолий Семенович телеорталықтағы техникалық жұмыстарды жолға қоюға жауапты маман ретінде бекітіледі. Мен телемұнараны монтаждау жұмысына жауапты болдым. Бұл өмірде орнатқан ең биік ескерткіш деп санаймын. Сондай ақ байланыс пен студиядағы қондырғылар кешенін монтаждау да менің мойнымда болды. Осылайша 1965 жылы телеорталық жұмысын бастады. Кейіпкеріміз болашақ жарын телестудияда кездестіреді. Ол кезде дикторлармен дыбыс операторларына байқаулар өткізілетін. Сондай шаралардың бірінде өмірлік серігін табады. Осындай байқаулардың бірінде болашақ жарымды таңдадым. Оны магнитофондарда жұмыс істеп, пультте отыруға үйреттім. Одан кейін мамандығы бойынша оқуға барып, дыбыс режиссер мамандығына бейімделді. Біз бірден үйлендік. Биыл отау құрғанымызға 55 жыл толады. Үш қызымыз, 9 немереміз, 2 шөбереміз бар. Бұл біздің байлығымыз деп ойлаймыз. Ольга Федосеева телестудияның алғашқы дыбыс режиссерлерінің бірі. Бастапқы кездегі қиындықтарды жеңуімізге жұмысқа деген сүйіспеншілік пен шыдамдылық себеп болды, дейді ол. Біз студияға келген кезде ештеңе болмады. Фонотека, микрофондар бәрі қажет еді. Барлығын үйрендік. Пульт ескі болғандықтан жұмыс істеу ыңғайсыз еді. Пульт бастапқыда магнитофоннан алыстау, режиссер пультінің жанында орналасты. Алғашқыда ассистенттер болмады. Одан кейін ғана қызметкерлер саны көбейді. Ольга Дмитриевна студияда 30 жылдан артық еңбек етіп зейнеткерлікке шыққан. Биыл Федосеевтер үшін ерекше жыл. Ардагерлер отандық телевизияның 60 жылдығы мен шаңырақ көтергендерінің 55 жылдығын атап өтпек. Рысқұл Мадвасов, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Бүгінге осы. Демалыс күндеріңіз жақсы өтсін. Жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман болыңыздар.